Ана құрсағында жатқанда Меруерттің денсаулығынан дәрігерлер еш кінәрат таппаған. Жарық дүниеге келгеннен соң 2 жасқа дейін бүлдіршін ойнап күліп берген асты ішіп денсау балалардың қатарында болыпты. Анасы Гүлназдың айтуынша 2 жастан кейін Меруерт талықсып, естісіз күйге түсуін жиілеткен. Бірден медициналық тексеруден өткізіліп, миында қатерлі ісіктің бар екендігін анықталды. Былтыр ғана арнайы квотамен Астанада ота жасалыпты. Алайда бұл қаршадай қыздың өміріне төнген қауіпті сейілте қойған жоқ. Израильге баратын себебіміз 2 себептен бар. Миын дұрыстап, яғни ісігін алдырып тастау, тезірек аяғымды қайтадан восстановление жасау үшін. Себебі аяғы ақсап жүргесін, қытырлауы. Балалы иә. Жетпейді. Себебі пенсияның өзі, яғни жолға кетеді тамағына. Ал жалғыз шешем ол мені төлейтіні керек. Яғни үйді да, тамақты да, оқу да, мысалы. Ешкімді яғни көмек, тұмаларымыздың қайта-қайта көмек бере алмайды олар. Өздерінің жанайлары болғасын. Меруерт толық емес отбасында тәрбие алып жатыр. Үкіметтен мүгедектігіне берілетін жәрдемақы көлемі 39 мың теңге. Анасы Гүлназ болса жанын шүберекке түйіп қайырымдылық қоры қоғамдық бірлестік өкілдерінің жанашырлық танытуын өтінген. Өткен Рамазан айында шарасыз сәбидің тағдырына алаңдап қол ұшын созғандар да тым аз. Предпринимательдерге әртүрлі бір организация барған өзінде көбісі, яғни жауап қайтарғанда жоқ деген жауап қайтарды. Шыны керек. Қанша қаражат жинау керек? 60 мың доллар. Ол тек емдеудің өзі тәсілі. Ал егер де госпитализация, больницада жатуы, тамағы, бару, қайту билеті, әрине одан да көп болады. Маған тек қазір енді осы емделудің нақты ақысын жинап алсам, қазір уже жәймендеп ар жағынан жаңағы тамағына дайын табармыз ғой. Анасы Гүлназдың айтуынша қызы 2 жасқа дейін ғана өскен. Одан кейін бойында да салмағында да өзгеріс жоқ. Оның үстіне көкжөтел тап болғандықтан Гүлназ кірпік қақпастан перзентінің тұншығып қалмауын қадағалап отырады. Қаржы табылса, Гүлназ науқас сәбиімен бірге қазан айында жол жүруі тиіс. Израиль дәрігерлері Меруертке ота жасауға бірден келіспепті. Тек бір ғана мүмкіндік берген. Алғашқы отадан миындағы ісік тек 5 сантиметрге азайыпты. Енді дерттен біржола құтылу үшін қайырымды жандардың көмегі қажет. Тиісті қаражат жиналса, екінші рет ота жасатып, Меруертті ажалдың уысынан аман алып қалу қамқоңыл ананың басты арманы. Әлия Басқараева, Алексей Оразов, Тәулік.